Жәрдемге зәру, мейірімге мұқтаж адамдар арамызда аз емес. Солардың бірі Орал қаласына қарасты Серебряков кентінде тұратын Қаржауовтар отбасы. Аталған шаңырақта 7 бала бар. Соның 6-шысы Әділхан ауыр дертке шалдыққан. Отағасының табысы баланың гемінен аспайды. Оның үстіне жанұя пәтер жалдап тұрады. Міне осындай қиын жағдайда қалған жандарға ассамблея жанындағы еріктілер көмекке келді. Олар баспана алуға қажетті қаражатты жинап бермек. Әділхан 10 жасқа биыл толды. Туғаннан аурумен алысып келеді. Ол өте сирек кездесетін жетілмеген остеогенез дертіне шалдыққан. Сәл-сәлмақ түссе сүйектері майысып, сырт етіп сынып кете береді екен. 18 рет операция жасатыпты. Қиындықтың кермек дәмін қанша татса да, Әділхан жарқын күндерден үмітін үзген емес. Өскенде әнші болуды армандайды. Ән жазғым келеді. Сахналарға шыққым келеді. Үлкен-үлкен жатып қалдым. Салмақ қостым. Енді отырып жаттығу жасап жүрмін. Анасының Әділханды апармаған жері жоқ. Үндістанға үш рет сапар шегіп, сүйектері майыспау үшін бар денесін темірмен де құрсаулапты. Дәрігерлер бала жүріп кету үшін сүйегін қатайтатын дәрілерді кеңес етіпті. Сол үшін әрі 2 ай сайын Астанаға барады. Емнің бір курсы 150 мың теңге. Оған жол шығындарын қосыңыз. Волейбол. Қаржауовтар отбасы Оралға 5 жыл бұрын Атыраудан көшіп келді. Баланың аллергиясы болған соң дәрігерлер климат ауыстыруға кеңес берген екен. Бүгінде кісесігінде пәтер жалдап тұрады. Бақытлы әдіспен еңбек ететін отағасының тапқаны баланың емімен пәтер ақыдан ауыспайды. Бірақ қандай қиындық көрсек те шыдап Әділханды құлан таза сауықтырғымыз келеді дейді анасы. Осы бала деп көз алдымда аяғын басып жүріп кетсе сол арман. Бармаған жерім жоқ. Осы бала үшін бәріне де күресіп жүрмін, халық көмектесіп, халқың аман болсын. Осы баланың аяғына тұрып кетуіне солар себепші болып жатыр ғой. Қиын халдегі отбасына ассамблея жанындағы еріктілер жәрдемге келді. Қайырымды жандар қазір Қаржауовтар отбасына қаладан баспана алу үшін қаржы жинауда. Келіп ата-анасын танысып, пәтер жалдап тұратынын көрдік, содан кейін неге баспана алып беруге көмектеспеске деген ой келді осы отбасына. Енді Әділханның өзімен жеке оңаша қалып әңгіме айтсаң, әнге жақын, өнерге жақын, енді өзімде осы өнер саласында жүргеннен кейін біртүрлі жаныма жақын болып кетті, енді күнде көріп жүргеннен кейін келіп. Күні бүгін 3 миллион теңгенің басы құралыпты. Еріктілер барша жомарт жүректі жандарды осы сауапты істен шет қалмауға шақырады. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24.